студияда Маралбай Қара, қайырлы таң. Каспий жағалауында еліміздің шекара флоты кемелерінің шеру өтті. Салтанатты шарада әртүрлі мақсаттағы 13 корабль жаға-жаға мелінше жақын жүзі өтті. Көрінмен сондайық жауынгерлік техника және қару-жарақ қойылған көрмен тамашалады. Әскери кемелер шеруі Ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі теңіз бөлімшелерінің құрылуының 30 жылдығына арналды. Шекара флотының кемелері жағалаудан шамамен 3 шақырым жерде жүзіп барады. Әртүрлі атыс қарумен жарақтанған алып корабльдер теңізде жоғары жылдамдықпен жүткейтін катерлер, жауынгерлік вертолеттер көрерменге зор әсер қалдырды. Биыл шекара қызметінің құрылғанына 30 жыл екен. Мереке құтты болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Көпшілік арнайы мақсаттағы жасақтың қоян қолтық ұрыс тәсілдерін тамашалады. Кинологиялық қызмет шекара бұзғандарды итпен құрықтау операциясын көрсетті. Бұдан соң дала сахнасының алдында шекара қызметінің құрлық және теңіз бөлімшелерінің сарбаздар мен матростары сап түзеді. Парадты форма киген жастардың дені өзге өңірлерден әскер қатарына шақыртылған. Әскери мерзімді қызметім 30 жылдық мерейтойға тұспа-тұсып келіп тұр. Мен соған өте қуаныштымын. Алдағы уақытта әскери борышымды ойдағы да атқарып, жас буынға үлгі болам деген ойдамын. Салтанатты шара көркін жағаға тым жақын жүзген шекара кемелері ашып тұрды. Тәуелсіздік жылдары шекара флоты 2 катермен құрылса, бүгінде жағалау күзеті дивизионда 40-тан аса корабль мен катер бар. Озық үлгідегі навигациялық құрал, қару-жарақпен жабдықталған әскери су көліктері күндіз және түнгі мезгілде жедел әрекет етеді. 30 жылда теңіз шекарашылары 25 мыңнан аса шекара бұзушыларды қолға түсірді. 700-ге жоқ барконерлік қайық пен шағын су көліктерін жолын кесті. Соның 45-ін шетелдік азаматтар тізгіндеген. 20 мыңнан аса шақырым аумаққа құруға жететін ау құралы жиналып алынған. Тірі күйдегі 25 мың бекіре тұқымда және 40 мың басқада балық түрлері мен 1100 итбалық теңізге жіберілген. Осылайша шекара флоты мемлекетке келетін ондаған миллиард теңге шығынның бетін қайтарды. Биыл Алтайда шекара бұзған 53 адам ұсталды. 160 шақырымнан асатын ау құралы жойылды. Қазақстанның қызыл кітабына енген 80-нен аса бекіре және 10 итбалық табиғи мекеніне жіберілді. Соңғы жылдары шекара флоты озық үлгідегі электро-радиолокациялық құралдармен жарақтанған кемелермен толығуда. Өз кезегінде теңізде бейсауат жүрген су көліктерін тез табуға мүмкіндік берді. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі Маңғыстау облыстық департаментінің жеке құрамы жалпы ұзындығы 2000 шақырымнан асатын шекараны күзетеді. Соның 805 километрі теңіз арқылы өтеді. Талғат Исламұлы, Хабар 24, Ақтаудан. Өскеменде трамвай жолдары жаңартылып жатыр. Бұл инфрақұрылым соңғы 30 жылда жөндеу көрмеген. Тиісті жұмыстарға 1,5 миллиард теңгеден астам қаражат бағытталып отыр. Мамандар негізгі жөндеу жұмыстары санаулы күн ішінде аяқталатынын айтады. Өндірісті қала үшін электрлі транспорт экологиялық қауіпсіздік жағынан өте тиімді. Тек инфрақұрылым жекенің меншігінде болған жылдары жіп үзу жөндеу көрмеген. Қазір кемінде 70% тозып тұр екен. Трамвай жолы қала әкімдігінің балансына берілген соң ғана жаңғырту жобасы қолға алынды. Жөндеу жұмыстары өте күрделі. Крамды қолдану үшін көше жолын түгел жабу қажет. Күндіз көлік ағыны көп, сондықтан түнде ғана жұмыс істеуге тура келеді. Дәл осы учаскедегі рельс бөлшектерінің бәрі ауыстырылады. Әрқайсының салмағы 3000 тоннадан асады. Тиісті жұмыстарға 20-дан астам адам мен ауыр техника жұмылдырылған. Қаладағы трамвай жолдары түгел осында жаңғыртуды талап етіп тұр. Жалпы ұзындығы 29 шақырым болса, әзірге соның 10-нан 1-ін ғана жөндеуге қаражат бөлініпті. Бұл жобаға 1,6 миллиард теңге бағытталды. 3 шақырымға жуық трамвай жолы, 7 шақырым байланыс желісі ауыстырылады. 188 тірек және жарықшамдар орнатылады. Ал тамыз айында жөндеу жұмыстары үлбі көпірінде жалғасады. Қаладағы трамвай жолының ең қауіпті учаскесі сол жер. Мұндай тозығы жеткен рельстерден вагондар жиі шығып кетіп жатыр. Бұған қоса жөндеу цехының жай күйі мәз емес. Сондықтан ол нысанды да қалпына келтіру жұмыстары басталды. Трамвайлар күніне 2,5 мың шақырым жүріп, шамамен 15 мың жолаушы тасымалдайды екен. Еркебұлан Смадияров, Дмитрий Пыхтин, Өскемен, Хабар 24.
Елорда шетіндегі бірқатар көшеде жаяу жүргінші жолағы аз. Болғанның өзінде тек көше қиылыстарында орналасқан. Осыған байланысты тұрғындар үйіне жету үшін жолды белгіленбеген жерден кесіп өтуге мәжбүр. Тіпті араға шықтықты қысқарту мақсатында шыңғандар көше ортасындағы шарбақ үстінен секіріп өтуді әдетке айналдырған. Толығырақ келесі бейнематериалда. Сара Көшенова осыдан 3 ай бұрын балаларымен бірге жаңа тұрғын үйден пәтер сатып алды. Ауданы Ұлыдала көшесінің шығыс бөлігінде орналасқан. Әу баста ауасы таза, ауласы тыныш және бағасы қолы жетімді деп қуанған. Бірақ қуанышы көпке созылмады. Өйткені үй маңында жаяу жүргінші өткелі жоқ. Ең жақынына жету үшін 350 метр жаяу жүру керек. Перекресток, это далеко очень. Көше қиылысына дейін жету қиын, тым алыс. Екі немеремді мектепке апарар кезде қатты қиналамын. Көше үлкен, көлік нөпірі көп, әсіресе балаларға қауіпті. Сегіз қатарлы жолдың қарама-қарсы бағытын бөліп тұрған қоршау да кедергі емес. Сорақысы сол, қала орталығында да олақ жасалған жолақ көп. Қабанбай Батыр және Ұлыдала көшелерінің қиылысындағы аялдаманы мысалға алсақ болады. Бұл Ұлыдала көшесі аялдамасы. Жаяу жүргіншілер жолағына бет алсаңыз, алдыңыздан мынадай шарбақ шыға келеді. Ойын баласы үстінен секіріп өтер, ересек адам айналып өтер. Бірақ балалар, арбасы бар, ата-ана мен мүмкіндігі шектеулі жандар қайтпек. Аялдама артындағы ішкі жолмен жүретін көлік жүргізушілері де шарбақты көре сала, сырланбаған жаяу жүргінші жолағын байқамай жүйткей жөнеледі екен. Сәл өту қиын шынымен. Постоянно өткенде машиналар тоқтамайды, пешеходты көрмейді, адамдарға жол бермейді содан. Кейбірде түсініспеушілік болады. Мына балабақшадан қаншама бала шығады. Коляскамен шығады, велосипедпен шығады, итерметуге, конечно, мына жер ыңғайсыз. Мына шарбақты алу керек, пешеходты дұрыстау керек. Бұл олқылықты әкімшілікке жеткіздік. Жауабын алдық. Мәселе алдағы уақытта шешіледі деп сендірді. Ал бірінші жағдай бойынша бас маман Азамат Қарагөзин былай дейді. Мемлекеттік сараптамадан өткен және барлық құзырлы орган мен әкімшілік полиция бекіткен бұл жобада көше ортасына бағдаршам тағы жаяу жүргінші жолағын қою қарастырылмаған. Өйткені көше кең, магистральді саналады. Сегіз қатарлы болған соң әр тұрғын үй кешені тұсына бағдаршам қоя беруге болмайды. Бәрі жобаға сай жасалған. Елордада жол көлік инфрақұрылымында мәселе баршылық. Көпшілік көріп, әлеуметтік желілерге де салып жүр. Аялдама, жолақ, бағдаршам, суағар, бітпейтін жол жөндеу жұмыстары, жағымсыз иіс, тағысын тағы. Бүгінгі айтқан мәселе бұл бір шеті ғана. Жалпы елордада осындай қанша көше бар деген сұраққа әкімдіктегілер жауап беруге асықпады. Мирлан Алтынбек, Мейрам Жүнісов, Асхат Қарағойшиев, хабар 24. Шомылу маусымы басталғалы бері Семейде 7 адам суға батып кетті. Оның бірі балам. Қазір Семейде күн ыстық. Тұрғындар су жағасын саялайды. Төтенше жағдай департаментінің мамандары суға түсерде қауіпсіздік ережелерін есте сақтау керектігін ескертеді. Құтқарушылар арнайы шара өткізіп, суға батып бара жатқан ер адамды құтқару амалын жасады. Алғашқы медициналық жәрдем қалай жасалатындығын көрсетті. Жалпы өткен жылы Семейде 10 адам суға кетіп ажал құшқан. Қазір жұмыс барысында біз адамдарға алғаш көмек көрсетеміз, онда практикалық тұрда көмектер көрсетеміз, одан кейін және де костюмді акциялар өткіземіз, онда балаларға судағы кейіпкерлердің бейнесінде келіп, судағы ережелерімен таныстырамыз. Жаһан жаңалықтармен жалғастырсақ, Грекия тұрғындарын аптап ыстық қалқымнан алып барады. Мамандар бүгін тағы күн ысиды деп болжайды. Осыған байланысты Еңбек министрлігі компания қызметкерлеріне түске дейін ғана жұмыс істеуге рұқсат берді. Денсаулығына қатысты қауіпті топқа енетін тұрғындар кеңсеге келмей ақ қойса да болады. Оларға үйден жұмыс істеуге рұқсат берілді. Зерттеу нәтижелері көрсетіп отырғандай, Европада аптап ыстық салдарынан Италия, Испания мен Португалиядан бөлек осы Грекияда адам өлімі көп тіркелген. I've got asthma, so this heat is... Менің демікпем бар. Бұған дейін Италияға барғанымда өзімді нашар сезініп, жедел жәрдем шақыртуға мәжбүр болдым. Грекияға келіп тұрып, Акропольді көрмей кеткенім болмайды ғой. Сондықтан осында келбедім. Бірақ мынадай ыстықта жүру қиын екен. Мен Канададан келдім. Біз суыққа үйреніп қалғанбыз ғой. Бір жағынан мынадай аптап ыстықты көргенімізде жақсы болды. Тысқа крем жағып шығамыз. Өзімізбен бірге міндетті түрде су алып жүреміз. Индонезияның Бали аралында келер жылдан бастап шетелдік туристер үшін салық енгізіледі. Оның көлемі 10 доллар. Түскен ақша қоршаған ортаны қорғау, мәдениет пен инфрақұрылымды дамытуға жұмсалады. Айта кеткен жөн, Бали туристер арасында танымал бағыттың бірі саналады. Былтыр мұнда 2 миллионнан аса адам демалған. Бұл коронавирус пандемиясына дейінгі көрсеткіштерге жетпейді, дегенмен сарапшылар сала біртіндеп қалпына келе бастағанын айтады.
Францияда ескі киімі мен аяқ киімін жөндеуге берген тұрғындарға ақшалай сыйақы төленет. Оның көлемі 7-25 евро аралығында. Тиісті ереже биыл қазаннан бастап күшіне енеді. Бұл экологиялық бастама болып отыр. Өйткені тоқыма өнеркәсібі қоршаған ортаны ең көп ластайтын саланың бірі саналады. Жергілікті тұрғындар жыл сайын 700 мың тонна киім-кешегін қоқысқа тастайды екен. Ережені қолданушылар ол қоршаған ортаны ластауды азайтумен қатар жаңа жұмыс орындарының пайда болуына да өз септігін тигізуі тиіс дейді. Алайда бастамаға қарсы тарап Францияда сән индустриясының орны бөлек екенін алға тартады. Былтыр ел экономикасына одан 66 миллиард евро пайда түскен. Қарағандылық әжелер қырғыз елінде өткен Орталық Азияның 8-ші халықаралық би олимпиадасында топ жарып бас жүлдені иемденген. Айта кеткен жөн, бұл айырғалпақ тағайындардың елінде 8 жыл бойы дәстүрлі түрде өтіп келе жатқан ең ірі би жарысы болып есептеледі. Нұрби үлгілі би ансамблі мүшелерінің ең жасы 65-те болса, егде тартқаны 85-ке келіпті. Мың бұралған бишілердің жарқын жеңісі туралы тілшіміз түйіндесін. Тарихы терең Бішкектің түрінде біздің әжелер еркін ойқастайды. Орталық Азиядағы олимпиаданың ортасында мың бұралған олар қарсыластарға еш мүмкіндік бермеген. Нәтиже мынау: екі кубок және диплом. Рашида жей жастайынан биді ұнатыпты, бірақ кәсіби түрде тек зейнетке шыққаннан кейін барып айналысқан. Қиындықтар болды, қайта-қайта жаңағындай өзіммен жұмыс жасап, өйткені ана жерден бірінші орын алу керек болды. Сондай сезім, патриоттық сезім дедің, біздің Қазақстан, Қарағандының аты шыққаның кейін өзімізге сондай жоғары деңгейде болдық. Топтың құрамында 25 биші бар. Арасында элеватор технологы, дәрігер, тәрбиеші, мұғалім, мемлекеттік қызметкер мен сауыншы да кездеседі. Жетекші оларды биге қабылдаған кезде темірдей тәртіппен дайындыққа кешікпеу керектігін ескерткен. Жарқын жеңіс осының нәтижесі дейді ол. Жалпы әжелердің барлығы басқа салада істегенімен балалық арманы өнерді қалаған. Біздің арамызда бір апа бар, айтады, ылғида сыйыр ғана сауатымын, ешқашанда ылғида сахнаға шыққым келетін, нем болмады, не было возможности дейді орысша айтқанда. Ал енді қазір үлкейген кезде пенсияға шыққаннан кейін қазір сахнаға шығып, ел көріп, жер көріп, енді нетіп жүрміз дейді, қуанып. Біз енді бүкіл елге, бүкіл жерге біздің Қазақстанда осындай апалар, биші апалар бар екенін көрсеткіміз келеді. Әжелердің репертуарында 15-ке жуық би бар. Көбісі ұлттық билер. Шығармашылық топ алдағы уақытта өз өнерімен облыстың бірқатар өңірін аралап концерт беруді жоспарлап отыр. Дәурен Бекбақдәулетұлы, Сайран Ақанбаев, Қарағанды, хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, басқа ақпаратқа арнаған болсын.